Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер және менің каналыма тіркеліп кетіңіздер, ол мен үшін маңызды. Қолыңызды жудыңыз ба? Бүгінгі таңда жиі айтылатын сөз, бірақ шындық. Пандемия кезінде бала кезінен таныс негізгі гигиеналық процедураның арқасында жұқпалы аурулар айтарлықтай төмендеді. Тұрақты қолдану үшін қандай сабын таңдау керек? Біздің отбасымызда бүкіл дене күтімі желісі MV бренді болып табылады. Неліктен десеңіз, сабын Протект теріні маңызды микроэлементтермен қанықтыра отырып, жұмсақ тазартады, эксклюзивті иісті бейтараптандырады, жағымсыз иістермен тиімді күреседі және теріні сергек етеді. Сабын бактериялардан қорғайды, май мен кірді кетіреді және де теріге жұмсақтық, тегістік пен жақсы күтім көрсетеді. Протект сабынның құрамында күрделі әсер ететін табиғи ингредиенттер бар. Ақшай сығындысы теріні сыртқы жағымсыз факторлардан қорғайды. Минералдардан алынған табиғи микроэлементтер теріні кірден тазартуға және оның түсін жақсартуға көмектеседі. Көкжидек сығындысы теріні тегіс етіп қатайтады. Гигиеналық функциядан басқа, бұл сабын жоғарыда сипатталған компоненттердің арқасында қолдың терісін мүлде құрғатпайды. Құрамында эксклюзивті Протект ақшай минералдары мен қара жидегі бар сабын теріні тазартады және дезодорациялайды. Ересектер мен 3 жастан асқан балалар үшін қолдануға болады.